Баршаға сәлем. Бүгін Headliner бағдарламасынан көретіндеріңіз. Нұрболат Абдулиннің жаңа бейнебаяны жұртты неге елжіретті? Ахан Отыншиевтің қылмыс әлеміндегілермен қандай қатысы бар? Сәтсіздіктерге қарамастан танымалдылыққа қол жеткізген жұлдыздар. Бас серіктес Imperial Home. Естрада әншісі Нұрболат Абдулин «Сүйемін» атты әніне түсірілген жаңа бейнебаянының тұсауын кесті. Әнші бейнетаспаның желісіне Алматы маңында болған ұшақ апатын арқау еткен. Әнтаспадағы оқиға желісі бойынша отағасы ел астанасына ұшып кетеді. Ал оның үйдегі жары бірер сәттен соң жаңалықтардан Алматыдан Нұр-Сұлтан қаласына бет алған ұшақтың апатқа ұшырағанын естиді. Қаралы хабарды ести сала ауруханаға үкідей ұшып барған ол зардап шеккендер арасынан сүйіктісін іздестіре бастайды. Алайда жан ұшырып жүгіріп жүрген зайыбына соңында «Мен Нұр-Сұлтанға қондым» деген хабарлама келеді. Сөйтсе ер адам мүлдем басқа ұшаққа отырған болып шығады. Тыңдарманды селт еткізген бейнебаянда басты рөлді ерлі-зайыпты әртістер Рүстем мен Жанаргүл Жанамановтар кейіптеген. Сүйгеніңнің қадіріне жетіп, барды бағала деген мағынада ой саларлық Нұрболат Абдулиннің бейнебаяны көпшілікті бей-жай қалдырмасы анық. Естеріңізде болса, Ерке Есмаханның өткен жылдың көктем айында «Мың бір күн» әніне таспаланған бейнебаяны да шынайы өмірде болған оқиғаға негізделген еді. Аталмыш бейнебаян Атырау қаласында суға секірмек болған қызды құтқарам деп жан тапсырған Ақымғалиев Шалқар есімді 24 жастағы полиция қызметкеріне арналған болатын. Махаббаттың гүлі солмайды, сезім бірақ мұңсыз болмайды. Жалғыз-ақ шудың бойында әнімен жарқ етіп, 5 жыл бойы аталмыш ән арқылы қалтасын қалыңдатып атын шығарған әнші Ахан Отыншиев ғаламтордағы бағдарламалардың біріне сұхбат беріп, өз өміріндегі біраз жайттың бетін ашты. Сырын айтам деп шынын айтып қойған Отыншиев бір кездері есірткінің дәмін татып көргенінде жасырмапты. «Мені ел осы анаша шегіп жүреді, наркоман ба, бірдеңе деп ойлайды» деген әнші бүгінгі таңда дінге бет бұрғанын айтып, харам нәрселерден өзін аулақ ұстайтынын жеткізген. Аз десеңіз, Ахан қылмыс әлеміндегілермен байланысы болғанда жасырмай ақтарған екен. Тіпті үстіндегі киімі мен қолындағы қымбат сағатын қылмыс әлемінің серкелері сыйға тартқан көрінеді. Жомарт жігіттер әншіге Алматының ең көркем жерінен 4 бөлмелі пәтерде сыйлайын деп жатқанға ұқсайды. Алайда әнші бұл сауалға жауап беруден жалтарды. Сұхбат барысында әкесінің иелігіндегі жылқы шаруашылығымен айналысатынын айтқан Ахан енді кино түсірмек ойы барын білдірді. Танца без огня. Есть надежда, сердце у меня. Выбери меня, выбери меня. Птица счастья завтрашнего дня. Кровь засыпает без тебя. Әлемдік әнші Димаштың әдемі дауысы мен керемет таланты оның есімін жер жаһанға танымал етті. Санаулы уақыттың ішінде көптеген марапатқа ие болса да, қазақи мінезі мен қарапайым болмысынан әсте танбады. Осындай ұлтымыздың мақтанышына айналған ұлдың өнеріне тәнті әлем халықтары жаңа туған сәбилеріне Димаштың атын беріп жатса керек. Жуырда ресейлік ақпарат сайттарының бірі статистика бойынша Омбы қаласының тұрғындары ең көп қоятын есімдердің арасында біздің Димаштың да аты жүрген жазды. Бәрекелді дейміз. Қазақтың маңдайына біткен Димаштың қай-қайсысымен мақтансақ та жараспай ма? Димаш атамыздың атына кір келтірмейтін Димаштар көбейе берсін дейміз. Yeah.
Енді шетелдік жаңалықтарға кезек берсек. Біз білетін жұлдыздар өнер жолына келмес бұрын түрлі қиындықтар мен келеңсіздіктерден серді. Олардың батыл әрекеттері мен арман мақсаттары өнердің шыңына шығарып, әлемдік жұлдыз атануға мұрындық болды. Ендеше бүгінгі шығарылымда сәтсіздіктерге қарамастан танымал болған жандар туралы айтатын боламыз. Брэдли Купер 7 мәрте Оскар жүлдесінің арнайы аталымымен марапатталды. 2011 жылы әлемнің ең сымбатты ерлер қатарының көшін бастады. Алайда актер кино саласында толағай табыстарға қол жеткізбес бұрын қиын кезеңдер мен үлкен сәтсіздіктерді бастан өткерді. Тіпті кино жұлдыз бір кездері әртістік мансабынан бас тартпақ болған. Дегенмен өмір жолы оны өнер жолынан алыстата қоймады. Сонымен бірге актер төбе көрсеткен «Три дня дождя» туындысында оның рөлі сәтсіз шығып, оған қаратыла жағымсыз пікірлер көп айтылған болатын. Нәтижесінде Купер біраз күйзеліске түсіп, жаңа жұмысты да қарастырып көрді. Сол кездері Брэдли ішімдікке қатты салынып, есірткі заттарын да пайдаланған екен. Актер Джеки Чанды білмейтіндер кемде-кем. Керемет комедиялық туындылар мен атыс шабыс жанрындағы фильмдерде бой көрсететін актердің де шығармашылық жолы жеңіл болмады. Талай жылғы мансабының нәтижесінде әртіс Оскар жүлдесінің иегері атанды. Алғашында «Все в семье» фильмінде ойнаған Джекидің бар ойы танымал болу емес, жанұясын асырау болған. Тіпті сол кездері оған күш көрсетіп, ақша талап еткендер де болған. Ол американдық нарыққа өту үшін біраз еңбектенген. Нәтижесінде оның бүгінде сынбаған сүйегі, зақым келмеген сау жері жоқ. Содан болар әртіс көптеген сақтандыру компанияларының қара тізімінің басында тұр. Белгілі әнші Кэти Перридің ән әлемінде өзіндік орны бар. Кэти адамзат тарихында 4 рет рекордтар кітабына еніп, 2011 жылдан бері дәстүрлі түрде бай бағландардың көшін бастап келе жатқан бірден-бір жұлдыз. Алайда ол бұл абыройға жетпес бұрын таршылық көріп, қиын кезеңді басынан өткерді. Ол кедей отбасында дүниеге келді. Кейіннен Кэтиді ата-анасы христиан дінінің қағидаларына сай қатал тәрбиелеп, оған тек діни әуендерді тыңдауға мүмкіндік берді. Әнші алғашында көпшілік тыңдай бермейтін әндерді орындайтын. Сөйтіп ол ән қоржынын ауыстырып, заманауи бағыттағы шығармаларды орындауды жолға қойды. Нәтижесінде әдемі дауысы мен ерекше қабілетінің арқасында әлем таныған тұлғаға айналды. Біздің тізімді кино жұлдыз Милли Бобби Браун толықтырады. Тайм журналы келтірген дерекке сүйенсек, ол 2017 және 2018 жылдары әлем бойынша жасөспірімдер арасында танымал болды. Бірақ көпшілік оның ата-анасының жиі қоныс аударып, қыздарының мансабы үшін біраз шығынға ұшырағанын біле бермейді. Өз кезегінде Милли бұл жағдай үшін өзін кінәлайды. Сөйтіп біраз іріктеуден өте алмай, киноға түсуге деген арманнан бас тарта бастайды. Нәтижесінде кідірместен Англияға көшіп кетеді. Сонымен бірге бала кезінде Милли бір жақ құлағының естуі нашарлайды, бірақ соған қарамастан ол ән айтуын тоқтатпады. Массовое вымирание, которого мы так боялись, уже началось. И причина в нас. Мы инфекция. Сара Джессика Паркердің кино саласында өзіндік орны бөлек. Американдық фильмде ерекше рөлімен көзге түскен ол бірқатар беделді марапаттарға лайық деп танылды. Алайда бұл айтулы жұлдыздың тағдыр жолы ауыр болды. Көп балалы отбасында дүниеге келген кино жұлдыз таршылық тауқыметін көп көреді. Тіпті ай сайын электр жарығының ақысын төлеуге ақшасы жетпейтін отбасының жаңа жылдық мерекені тойлауға мүмкіндігі болмайтын. Анасы Сараның кино саласын таңдағанын қолдамаған. Себебі оған бастапқыда оң жамбасына тиетін рөлдер бұйыра қоймаған. Сөйтіп қаржылық қиындықтар мен бітпейтін сәтсіздіктер оны шыңдап шығармашылық табысқа кенелуіне жол салды.
біздің жұлдызды тізбекті Сэмюэл Лерой Джексон қортындылайды. Белгілі таспагерлердің фильмдер арқылы танымал болған ол, бүгінге дейін түрлі жанрдағы киноларға түсіп үлгерді. Өз кезегінде бұл кино жұлдыздың да өмірі түрлі келеңсіздікке толы болды. Ол бала кезінде денсаулығына байланысты біраз қиындық көрді. Кейіннен қара нәсілділердің құқығын қорғау мақсатында көтеріліске қатысқандықтан университеттен 2 жылға шеттетілді. Бұған қоса мықты ерік-жігерінің арқасында есірткіге тәуелділіктен құтылды. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз, сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ ETV парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Іңкәр Қайратқызы, хедлайнер.